Қайырлы таң. Сары түсті жақсы көретіндерді жақсы көремін. Көңіл-күйіңіз қалай? Бір жақсы, керемет. Я, енді нүктелі массаж маманы. Жалпы, қарапайым массаждан несімен ерекшеленеді? Қандай бір мүмкін техникасы жағынан бір ерекшеліктер бар ма? Я, саламатсыздар. Мен өзім шығыс медицина дәрігерімін. Әрі нүктелі массаж маманы. Осы білімді Қытай елінде жалпы медицина университетінде толықтай оқып бітіргем. Енді нүктелі массаждың басқа массаждағы ерекшелігі жалпы бұл шығыс медицинасының ежелден келе жатқан бір тармағы. Яғни қазір ол жақтағы қазір Қытай болсын, Япон болсын және де Корея болсын мемлекеттер көбінесе мына иглотерапия несін жақсы қолданады. Иглотерапия несі кесір, иә? Оның ине терапиясы. Ине терапиясының нағызғы несі оның ерекшелігі инеде емес, денедегі нүктеде. Денедегі әрбір адам денесінде жалпы 14 меридиан жолы болады. Сол 14 меридиан жолы біздің ішкі ағзамызбен бірге байланысты. Яғни біз сол сыртқы денедегі сыртқы жолын тітіркеніп басып, уқалап ашу арқылы ішкі ағзаның қызметін жақсартамыз. Енді бұл жерде бүгінгі мен осы оян бағдарламасында жалпы халыққа таныстыратын бұл біліміміз балалар нүктелі массаж деп аталады. Балалар нүктелі массажы бұл да шығыс медицинасының бір тармағы. Қазіргі таңда бұл білім Қытай елінде өте жоғары дамуда. Ал біздің елде ше? Біздің елде Аллаға шүкір бұны мен өзім әкеп бірінші болып ең әуелі осыны қазір дамытудамыз. Иә, расымен. Мынау сіздің өзіңіздің туындыңыз, сіздің кітабыңыз, иә? Балаларға жасалатын нүктелі массаж кітап деп айтамыз. Нүктелі массаж. Балаларға жасалатын нүктелі массаж бен үлкен кісілерге жасалатын массаждың айырмашылығы бар болып тұр ғой сонда? Бар, бар. Және де айырмашылығы бұның ерекшелігі балалардың енді жалпы қан айналымы тез болады. Сосын ересектерге қарағанда балаларға бұл нүктелі массаж жасау арқылы аурударын тез сақайтып алуға болады. Өте тез әсер ететін, зияны мүлдем жоқ. Яғни кішкентай жаңа туған баладан 12-13 жасарға дейін балаларға дейін жаңағы емдеу барысында, иә, мысалы күнделікті өмірде тұмау тиіп қалады, иммунитеті түсіп кетеді, температура болып жатыр, иә, сондай жағдайда осы нүктелі массаж жасау арқылы қосымша ауруларын емдеп алуға болады. Тіпті дәрмексіз де емдеп алуға болады. Осы дәрмексіз деп жатырсың, негізі көптеген сұрақтар туындататыны анық қой енді. Денсаулық сақтау министрлігімен бұл дүниелердің барлығы реттелген бе сіздер? Енді қазіргі таңда бұл жалпы ине терапиясы болсын, нүктелі массажы жалпы әлем танып жатыр. Бұл тек қана біздің Қазақстан елінде емес. Яғни біздің елде әлі даму қарқыны өте төмен. Мысалы, Америка болсын, Еуропа мемлекеттің өздері арнаулы үлкен-үлкен факультет ашып, бұны өздерінің халқына, өздерінің жаңағы ұл-қыздарына бұл білімді өздері барып, сол жаңағы Қытай елінен, Жапон елінен, Корея елінен үйреніп кеп, мына жаққа кеп дамытып жатыр да. Өйткені жалпы бұл нүктелі массаж, ине терапияларын көбінеден ең әуелі жаңағы Қытай елі мен жаңағы Корея елдер жақсы дамытып жатыр. Халық емі деп айтсақ болады ғой әзірге? Бұл халық емі деуге де бірден келмейді. Бұны жалпы медицинаға кіргізген. Енді біздің, бірақ біздің елде әлі жоқ. Бұл тек, бірақ Қытай елінде, ол енді миллиард Қытай қой, бірақ ол елде жоғарсыз. Яғни лицензиямен жұмыс істейді. Өйткені Қытай елде қазір былай балаларға, ересектерге де антибиотикті негізін шектеп саған. 80% шектеп салды. Яғни мен дәрігер ретінде бүгін науқас қабылдадым, иә? Егер менің алдымда бір 10-20 адам келетін болса, мен соның тек 20%-ына ғана антибиотик жазып беремін. Ең соңғы бір сондай 10 адам болса, мен 2 адамға жазып беремін. Қалғанына жазуыма болмайды. Егер жазып беретін болсам, сол дәрігер штраф жейді. Көрдіңіз ба? Осындай дәрежеге дейін шектеп саған. Жаңа айтқандай, адам денесінде 19 нүкте
Жо, 19 емес. 14 меридиан жолу бар үлкен жақтан. Ал нүктелердің саны ерекше көп. Бұл жерде нүктелер тек үлкен жақтан әдетте 365 нүкте бар деп жатады. 700 қанша деп, одан да көп нүкте бар. Негізі адам денесі толған нүкте, бірақ оны дұрыс пайдалану керек. Әр ерекшелігі бар, мысалы, әр түрлі ауруға қолданатын өзінің қатысты нүктелері бар. Осы нүктелі массаждың негізгі бөлігі зерттеп қарауымша алақанға және табанға жасалады, денеге де жасалу әдебі де бар. Бүкіл денеге жасау арқылы, мысалы, денедегілер ол меридиан жол деп қоямыз. Адам денесінде, мысалы, жүретін жолдардың бойында, каждый жолдарда нүкте болып тұрады. Ұзын бір жолдағы әрбір остановка сияқты, сол сияқты адам денесінде сол жердегі нүктелерді басу арқылы ішкі ағзаға. Ал алақан, табан, құлақ, осыларда рефлексия орын бар. Яғни ішкі ағзаға әсер ететін ерекше нүктелер. Олар жаңа меридиан жолына жатпайды, оларды да ерекше қажап нүкте дейді. Енді бұның себебін, келу қайнарын қалай екенін қазірге дейін енді біраз қажап нәрсе, ол түсініксіз. Зерттеліп жатыр, бірақ соны бассаңыз айтып әсер етеді. Шынмен де бұрын әжім айтатын еді. Мына бас саусақты бүйтіп қысып басқан кезде басың ауырғаны басылады. Мынау жүректікі, мынау бауырдікі деген сияқты. Шынмен де сондай ма? Әрқалай, иә. Бұл рефлексия орын болады. Бұл былай нәрсе. Иә, сондай кісілер болған. Мысалы, атадан келе жатқан дарытын білімдер болады ғой. Иә, әрбір әулеттің өзінің бір тапқырлығы болады. Бұл нүктелерде солай сүйтіп ақырында. Ежелгіде бізде бұрын университетте оқып жатқан кезде мұғалімдер айтатын, бұл білімнің жалпы келу қайнары ежелгі адамдар, иә. Сіз қазір ауырсаңыз бірден емханаға барасыз ғой. Бұрынғы жағдайда қандай, бұрынғы заманда ондай жағдай жоқ қой. Мысалы, ауыра қалса, кішкене тастармен бір жерін үйкеген ағаштарға отырып не еткен, сонымен әлгі жер ауырсыну басылып қалған. Сонымен сөйтіп келе, а, мен жерде мына нүкте бар екен, осы нүктені басам ауру басылады екен ғой деген сияқты. Сөйтіп дамы келген. Енді бұның білім сатысы әлде өте көп. Енді осының ең балаларға ең пайдалы, маңызды дегендерін мен осылай кітапқа жазып, қазір халқыма үгіттеудемін. Түсінікті, яғни белгілі бір нүктені басса, белгілі бір ауруды емдеуге болады, сырқатты емдеуге болады. Мысалы қандай? Енді ең қарапайым біреуін көрсетейін. Мысалы, қолымызда ХГУ деген нүкте бар. Бірінші, екінші алақан саусағы аралығының, екінші алақан саусағы жағының ортасында. Бұл нүктенінде дұрыс тауа білу керек, орындарын. Нүкте дегеніміз көбінесен басқан кезде кішкені үйіп, керіп, ауырсыну, сезім болады. Таптым мен оны. Бұл нүкте адам денесінде ең үлкен наркоздық рол атқаратын нүкте. Қалай осында? Яғни наркоз деген сіз ауырсынуыңызды басатын. Сіз әбізбалушы дәрішкенше, ауырсыну басатын дәрішкенше осы нүктені басып тұрып. Мысалы, ішіңіз бір кенеттен қатты ауырып кетеді, суық тиіп, немесе сіз сондай жағдай дәрі таппай қаласыз. Бұл нүкте балаларға болсын, үлкендерге болсын ерекше пайдалы. Қалай басу керек? Мынаны міне. Бұл екі қолдың басымен... Мынаны былай ұстаңызда. Екі қолға да басу керек? Екі қолға да теңістесеңіз де болады. Мына бір бас бармағыңызбен екінші қолыңыздың осы нүктесін кішкене қаттырақ басып тұрып, қаласаңыз болды. Немесе басып тұрсаңыз сезінесіздер, бір керексіздеген әсер береді. Мына алақаныңыз бірақ шымырлап кетеді. Сондай әсер берген ең жақсы. Бұл нүктелерге түскен кезде керіпсіздейтін әсер. Осыны басу арқылы барлық ауырсын, яғни бас беттегі аурулар, егер сізде басыңыз ауырып тұрса, мұрныңыз бітеліп, немесе су ағып тұрса, құлағыңыз ауырып тұрса, көзіңіз ауырып тұрса, сосын мынаның тағы бір ерекшелігі жоғарғы жақ тіс бөлімінің қақсауына да өте жақсы. Сосын іш ауыру, іш өту, ішек жолдарының ауруы. Енді бұны қарасаңыз, неге бұлай десеңіздер, бұның меридиан жолымен байланысты. Бұл тоқішек меридиан жолы, бұл тоқішек меридиан жолы саусақтан басталып отыр, жүріп отыр, беткейге баяқталады, мұрынның жанына. Көрдіңіз ба? Сол үшін бұл жоғарғы бөлімге келсе, жоғарғы жақ тістің қақсауына пайдалы. Мұрынның жанына келіп, мұрын, сосын беттің
бет кыйсак багына оорулар болот, асимметрия, беттин асимметриясында да көп. Ия, көп деген осы бас беттеги оорулар, тумау, ия. Сосын бул тоқ ішек меридиан жолы себепті, бул ішектин жол ауруларына да жақсы. Ия, жарнамадан кейін дәл осы тәжірибені жалғастырамыз. Маған қызық болғаны ұйқы ашатын нүкте қайсы. Жарнамадан кейін білеміз, алыстамаңыздар. Сәлден соң қайта жалғастырамыз. Жарнаманы сүйіп көретін көрермен, кешірім сұраймыз. Оян таңғы хабары әрі қарай жалғастырамын. Бүгін бізде қонақта Бекзат Бағдәулетқызы, иә, нүктелі массаж маманы. Қай нүктені бассақ бас ауырған кетеді, қай нүктені бассақ ұйқыны ашсақ болады. Барлығын білеміз. Және бізде өзіңіздің қызыңыз ғой. Иә, иә. Бекзат ханымның қызы, иә, Нұрдана бізге қосылып жатыр. Не үшін? Өйткені бізде мінекей өзіңізше. Балаларға жасалатын нүктелі массаж кітабының авторы, мысал ретінде көрсетіңізші деп шақырып отырық, иә. Алдымен осы тақырып бойынша біздің күн сауалы бойынша хабарласқан көрменіміз бар екен, саяхатта байланысты хабарласқан көрменіміз бар екен. Тыңдап тұрмыз сізді, қайырлы таң. Алло, ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай балаларым менің? Денсаулығыңыз жақсы ма? Жақсы көкеат. Мынау Алматы облысы Есік қаласынан Шаяхмет Құсайынұлы деген аталарың. Мынау кәрілік ол саяхаттауға кедергі болады. Мен кедергі болатынын айтайын ба. Енді мен 66 жасқа дейін біраз жерлерді аралап, мына газет істеп жүрген кезде бірталай жерге барып нетіп жүрген, ол кезде байқалмайтын. Осы қазір 70-ке келген кезде соңғы кезде Алакөлге кеттім әне күні мен. Ойбай, келіп демалыңыз керемет күшті дегеннен кейін мен Алакөлге барып едім. Сол барған күні мен сразу скорый шақырдым, менің жаңағы қан қысым көтеріліп кетті бірден. Сонымен скорый шақырдық, ертесі күні тағы скорый шақырдық, сонымен күні айттым, мен қой өлмей тұрғанда үйге қарай сырғи деп. Содан мен мына Талдықорғанға келгенше менің давлением ұстап тұрды. Давлениеге Талдықорғаннан асқаннан кейін пойызда. Сонымен күні барып мен кәдімгі өзімнің қалыпты қан қысымыма қайтадан оралдым. Сондықтан мен қазіргі кезде ойладым. Жоқ, керегі жоқ маған бұл саяхаты да рахмет. Жер ауыстыруға болмайды екен. Ауа райы, табиғат ауысқан кезде климатта сондай болады. Мысалы үшін ол кезінде өздерің білесіңдер ғой, 50-ге келген жаңағы Оралхан Бөкеевте осы жақтан анау Индияға барып бір іс шараменен барып сол жерде сол гостиницада жатып қан қысым көтеріп қайтыс болып кеткенін өздерің жақсы білесіңдер. Сондықтан бізге ол мына ол кейбіреулердің мүмкін жағатын шығар, ал бізге мына қазақтарға ол жер ауыстыру, ауа райын ауыстыру, жаңағы бір жерден бір жерге саяхаттап баяғы жас кездегідей қыдыру ол келмейтін нәрсе. Сондықтан мен өз басым мен кәрілік кедергі кетеді. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Иә, расымен мұндай да пікір бар. Денсаулығыңыз мықты болсын, Шаяхмет ата. Иә, осы денсаулыққа қатысты біздің бағдарламамыздан алыстамаңыз. Өткені бізде, иә, нүктелі массаж маманы айтып тұрсыз, мүмкін бұл кісінің Шаяхмет атамыздың мәселесін шешуге нүктелі массажда оң қырынан әсер ететін шығар. Иә, жақсы көмектеседі. Жалпы нүктелі массаж дегеніміз адамның денсаулығын сауықтыруға пайдалы. Бұны тек ауырып қалған кезде емес, ауырмай тұрып алдын алу өте пайдалы көмектеседі. Мысалы, жаңа кісі айтады, қан қысымы. Қан қысымының бір ерекше нүктесі бар, ол біздің білегімізде. Білектеріңізді былай ашсаңыздар, ішкі білектің сызығымен мына шындақ сүйек тұр ғой. Осы екеуінің ортасында бір нүкте бар. Екі қолдағы екі нүктені күніне сағат тілі бағыты бойынша 3-5 минут осындай давлениесі бар кісілер, қан қысым бар бір кісілер басы уқалап тұратын болса, ерекше көмектеседі. Жалпы бұл нүктенің ерекшелігі денедегі қанды салқындату арқылы қысымды түсіреді, қан айнасын жақсартады. Осы нүктені басы уқалап тұрсаңыздар болады. Шаяхмет ата, сіз үшін арнайы. Енді көмектесіп қалар. Балаларға жасалатын нүктелі массажға көшсек, иә? Ордада. Кешегі жіберген суретті бір көрсетіп отырсаңыздар, жалпы балаларда тұмау, жөтел, қызу, астың қорытпауы, иммунитет
төмөндөп кеткен жагдайда биз барлык осуларды нүктөлөрдү басып калуу аркылы жаксартууга болот. Бүгүн энди экрандын алдындагы көрүнмөндөргө бир аз пайдалуу билимдерди көрсөтүп үйрөтө кетейин. Жалпы эгер тымоо тийген кезде балада бас ауруу, жайсыздык болот, э? Биринчи нүктөбүз мине эки кастын ортосунан чаш жээгине дейин бир сызык. Буну жеңил түрдө биз осылай бас бармагыбыз менен эки негизи баланы жаткызып истеген эң ыңгайлы. Осылай жогору карай жеңил түрдө тарсаңыздар болду тарап. Баланы жеңил истүү керек. Өйткөнү баланын терисі жука, кан айланасы таяз орнашкан, сонун тез айланат. Жай гана жеңил. Буну кез келген бала истей берген үлкөндөргө де боло берет, э? Осылай. Экинчи бир нүктөбүз. Мен ол нүктөнү таап алдым. Чанмен деп аталат. Дұрыс айтасыз, кітапта жазылған. Мысалы, сосын тұмау тигенде балалардың мұрнынан су ағады, немесе мұрны бітеледі. Мұрнынан су ағады әсіз көп суықтық тұмауларда, яғни суық деген балалардан болған су ағып тоқтамаған жағдайда ата-аналардың құлағын алтын сұраған мына нүкте өте пайдалы. Мұрын мына тесігі, мұрын нүктесі деп айтамыз. Мұрынның мына тесігіне осы екі сусақ-сусақ мұртығын саусақтарыңыз қойып, осындай ақырын жеңіл түрде 100 рет қайта басып оқылайсыз. Сәл мына мұрынның тесігіне қарай қолдарыңызды қатты кіргізіп, балаң мұрын бітеп салмаңыздар, мына астыңғы жағы, иә? Міне, осы жерді міне 100 рет қайталайсыздар. Мына ішінен бүйтіп басқан кезде негізі қызыл ектің үстінен басқандай болады, иә? Бұл енді әсіресе кішкентай балаларды, бір жастан төменгі балаларға да өте жақсы тезесі. Бұны бала ұйықтап жатқанда да, баланы ойнатып отырып та істеуге болады. Сол үшін бұндай нүктелерді негізі ата-аналар жақсы білу керек деп ойлаймын. Енді иншаң деп айтылады. Жоқ, иншаң енді келесі нүкте. Мұрын нүктесі жаңағы. Кейбір нүктелердің атауын мен қазақшаға аударғам. Өйткені атау енді кейбір нүктелердің аты қазақшаға аударылмайды. Өйткені бұл да бір елдің патенттік құқығы ғой. Сол үшін аударылмайды. Енді келесі бір нүктеміз сол жаңа сіз айтқан иншаң деген нүкте. Бұл мұрын желбезегі мен мына бет мұрын жарықшығының мұрын желбезегінің сыртқа қарай сығанда бет мұрын жарықшығының ішінде. Иә, мына жерде, мына екі шетте, иә. Бұл екі нүктені де осындай екі саусақтарыңызбен жеңіл түрде бірде 2 минутке дейін уқалаударыңыз болады. Бұл нүкте әдетте мына мұрын бітелген кезде аллергиясы бар адамдар, иә, бұл жалпы балаға да болады, ересектерге болады. Әсіресе мына жазда қазіргі таңда екінің бірі мұрынның қабыну ауруымен ауырады. Иә. Сосын аллергиямен, шөптерден, шаң-тозаңдардан, иә. Осыған бітелгенге өте пайдалы. Мынаны кішкене қаттырақ бассаңыздар болады. Егер де баланың мұрны қатты бітеліп қалған кезде, осы нүктеден, міне, мынадан мына бет сүйектің астынан тартып, уқалап отырып, мына екі самайын шеңгесеңіздер болады. Өйткені мына жерде көп мұрын қойнаулар мына үстіде мына жерлерде болады. Оның бәрі кейбір кезде жаңа бөлінділер тұрып қалған себепті одан ары бітеді де, ол асқынған жаңа мұрын қабыны. Бастапқы кезде балада кішкене 5 минуттың ішінде ауырсыну. Нұрдан аға ұйқы ашу нүктесін табу керек. Бүгін бірінші етерде тұрып отыр. Осыны кішкене 5 минуттан ауырсына да, бір ауырсынғанына қарамастан кішкене уқалап жесеңіздер болады. Баланың мұрнын ашқанға ерекше жақсы көмектеседі. Келесі бір нүктеміз ол желке бөлімде. Бұда да тымау да жақсы басады, жалпы үлкендерге де жарайды, балаларға да ерекше жарайтын нүкте. Яғни шүйде бөлімде қарақұш шұңқыры дейміз, иә? Қарақұш шұңқырының екі жанындағы шұңқырлық орын, мойынсыңының екі жанында шұңқырлық орын тұрады. Бірінші қарақұш шұңқырын тауып аласыздар. И сосын екі жанында мойын сіңір тұрады, соның жанындағы шұңқырлық орын. Осы нүктенде де осылай жеңіл түрде бірде 2 минуттай басып уқалайсыздар. Бұл нүктемізді басып уқалау арқылы баланың басының ауруы, тымау кездегі бастың зеңгуі, сосын өне бойдың ауырсынуы, сосын және де бұл мына мойын, иә, үлкендерге мойында остеохондроз, тамақтың ауруы болсын, мына бас беттегі аурулардың барлығын меңгеретін өте керемет нүкте. Осы нүктені тек балалар емес, үлкендерге де қолдануға болады. Бұл жерде жалпы бастағы нүктелер көбінесе бас денедегі нүктелерді үлкенмен балаларға да теңестіруге болады. Ал енді қолдағы нүктелер кішкене ерекшелігі ол тек балалар қолданады. Қолдағы нүктелерді әрі қарай жалғастырамыз. Осы орайда
менде бир суроо үйлөнүү нүктеси барма десе. Бизде көрүмөңүз бар экен хабарлашкан. Кайрылы таң, тыңдап турмуз. Кайрылы таң, азыр эле күнүмдөр жүрүшлөр. Мына саякатка байланышты айтылып атты го. Энди жаш кезимизде мына ауылдын балдары болуп оо талай жерлерди араладык. Энди жашыбыз азыр 70ге келди го, шаякмат айтпакчы. Казыргы таңда биздин өзү казак менталитетинде болуу керек негизинде. Ошо 60-65 ашкандан кийин мына кан кысымынын жогорулап кетүү процесси өтө көп болот. Жанында ала көлгө барып жарамай кайтып келдим деп атты го. Яғни біздің қазақтарда ол давлениесі жанында қан қысымы қалыпты адамдар бар көп ондайлар жүріп жатыр бірақ дегенменен жанында шәкеңнің айтқанына қарап мен айтар едім саяхатқа шығам деген адам алдыменен дәрігерлік барлық тексеруден өтіп алу керек өйткені мынау жер ауыстыру өзі біздің қазақта өте қиын дүние өйткені мына біздің Жаңаорғаннан Алматыға көшіп барғаннан кейін екі жылдан кейін давлениесі жарамай қайтып келеді соңғы қарағанда бізде қан қысымының ауытқу шкаласы өте тез ау деп ойлаймыз сондықтан саяхатқа шығыңыздар қан қысымдарыңызды өлшетіп алыңыздар жүрек нормальный болса саяхатыңыз да сапалы болады деп ойлаймын рахмет керемет рахмет пікіріңізге расымен енді зейнет жасына шыққаннан кейін жай ғана үйде отырып қана қоймай иә осылай саяхаттап ел көріп жер көріп өмірдің қызығына батқанда бір рахат шығар иә дұрыс айтасың енді рахмет пікіріңізге массажымызға тағы да қарай жалғастыра берейік иә жалпы мынандай сұрағым болып тұр жалпы балаға массаж жасамас бұрын мүмкін педиатрға апарған дұрыс шығар иә иә ол енді мен өзім дәрігер болғандықтан көбінесе бізге тікелей келеді иә енді сіз әрине ата аналар болса бірінші дәрігердің қаралуына болу өйткені кейбір жағдайда ол массажистердің қазір түр түрі көп иә бір массажи біліп береді біреу білмей жасай береді мысалы жаңағы тұмау жағдайда жөтелген жағдайда ең әуелі бару керек бірінші өкпесін тексертіп алу керек яғни қатты өкпе қабынуға түсіп кетпеу керек сонымен бір температура түсіретін өте жақсы бір нүктелерді үйрете кетейін бұл жерде баланың қызуы көтеріліп иә мысалы бір ыңғайсыз жағдайда бір саяхат жаңа сияқты саяхатқа мысалы өзімде болды осы жолы өзімде жаз бойы саяхатта жүрдім поезда отырған кезде менің кішкентай қызым түні бойы қызуы көтерілді өйткені жол бойы енді жол ыстық жол көтере алмайды немесе қалай маған бір заттарды жеп қойған енді сонда дәрі болмады өйткені енді иә жолда поездасыздар одан бір жағынан өзіме сенімді болдым өйткені менде осы массаж бар деген сияқты бала қатты қызуы көтерілген жағдайда біз қолында алақан бетінің білезік буынан білек сызығына қарай бір сызықты осылай жылдамдылықпен екі саусақтарыңызбен немесе барлық саусақтарыңызбен осылай жылдамдылықпен осылай тарайсыздар дене қызуы қанша градусқа дейін керек 40 градуске дейінге түсіруге әбден болады болады бірақ кішкене уақыт кетеді бұны жасау барысында бір мысалы жеңіл қызу иә 38ге дейінгі қызуларды бір 5-10 минуттың ішінде түсіруге болады тек осы бір нүктемен ақ ал енді 39-дан асып кеткен қызуға оған және де бір бөлек нүкте бар онымыз міне шынтақ сүйектен мына шынашақ саусаққа қарай мына бөлімін жоғары қарай осылай тездікпен жылдамдылықпен тараймыз бұны да осылай тарау арқылы жаңа жоғарғы температура әсіресе 39-дан асқан бірақ бұның уақыты ұзақ кішкене онда 15 минутке дейін егер де баланың қызуы кейбір баланың сіреспе қызуы болады сіреспе қызу деген түспейтін қазір бір 5-10 минут қайтадан көтеріп ондай кезде мына қолды да 15 минут ана екінші қолында 15 минут әдетте бала нүктелі массаждың ерекшелігі қолға істелетін массаждың бәрі тек қана бір қол сосын уақыты ұзаса бір 3-5 минут аралығы яғни жеңіл тез әсер етеді сол үшін осы екі нүктені біліп алған дұрыс яғни сізде дәрі дәрмек болмай қалған жағдайда кейбір кезде дәрінің өзі көмектеспей қалған жағдайда негізі қызу дегеніміз баланың өзінің мына
иммунитетінің күресі. Қатты бір жоғары көтеріліп нетпей жатқан жағдайда бала енді бір 37-ден аса бере дәрі берудің негізі керегі жоқ. Ондай жағдайда жаңа физиолояқнымен түсіру керек. Яғни салқын орамалмен су жағу, я. Мен өзім көбінесе жалбызды жақсы қолданамын. Қазақта жалбыз бар жерде жан қалат деген сөзді бекер айтпаған. Жалбыз мен баламды суға түсіремін. Жалбызды ішкізем, сосын мен осы нүктелі массажды істетем. Сонымен жаңағы беталды дәрі-дәрмекті істетпеймін. Өйткені олардың да зияны бар негізі. Үнемі істету арқылы баланың иммунитеті төмендей береді да, ауруға деген қарсылық қуаты төмендеген сайын бала үнемі ауырушаң болады. Сосын тұмау кезінде бала да жаңағы тоңып қалшылдау. Сосын кейбір әлсіз балалар болып, кешкен тоңғаны тоңып тие беретін балаларға өте пайдалы екі нүкте бар. Бірінші нүктеміз білезік буының ортасындағы шұңқырлық орында. Бұны кеше суретке бермей ұмытып кеттім. Осы нүктені 1-2-3 минут басып қаласаңыздар, бала бір тоңып тұрғанда, әлсіреп тоңып тұрған кезде өте пайдалы денені жылтатын нүкте. Қолдың сыртқы бетінде білезік буының ортасында. Біз кішкентай шұңқырлық орын шығады, осындай жеңіл түрде бас бармақпен осылай басып қаласаңыздар болады. Екінші нүктесі білектің міне бас бармақ жақ қыры. Білезік буынан білек сызығына қарай бір бағытта жылдамдылықпен осылай тарайсыздар. Бұны да 3-5 минут. Бұл баланың әлсіз балалар, үнемі тұмау ұрататын балалар, сосын тоңғақ балалар болады. Тез тоңғатын, сосын суықтан тұмау тиген балаларға өте пайдалы нүкте. Түсінікті. Кеше сіздің видеоңызды көріп жатырмын да, YouTube-та остеохондрозды емдеуге байланысты. Осы әрекеттер болсын, жаңағы остеохондрозды емдеуге байланысты нүктелер болсын, егер де сол видеоны көрермен көріп қайталаса, ол өзінің көмегін тигізеді ме, әлде оны арнайы оқу керек пе? Тигізіп жатады, өйткені менде YouTube каналымда көп деген білімдер бар. Ата-аналарға арналған сосын жаңа үлкен ерекшеліктер анықтап кер әсерін тигізбей ме деген ғой, егер де қате жасап болса. Кер әсерін тигізбейді. Бұның ерекшелігі енді балаға енді жеңілісте өгізде мен қағидаларының бәрін ескертіп отырып түсіндіріп айтқам. Сол бойынша істесе, мүлдем кер әсерін тигізбейді. Қандай жағдайда осындай нүктелі массажды жасауға болмайды? Нақты бір аурулар бар. Қатерлі ісігі бар адамдар, өте ауыр жағдайда ауырып жатқан, әлсіреп жатқан, көтерім ондай жағдайда жаңа банцерді дәрігердің қарауымен болады бірінші, сондай жағдайдарда не ебізді. Бұл нүктелі массаж дегеніміз сауықтыру үшін қолданады. Нұрдана 6 жыл болды ғой, 6 жаста ғой, 6 жаста ауырып көрді. Құдайға шүкір, мен бұл баламды туасалы күні 2 мезгілден жасап отырам, бастапқы 2 жасқа дейін бұнымды тоқтатқам жоқ. Сол себепті Құдайға шүкір, мен біздің үйде негізі антибиотик деген дәрінің мен ататауым өзім дәрігер болсам да, балалардың антибиотиктің дәрісін білмейді екен. Көп ата-аналарды көрдім, қазір маған көп келеді. Антибиотикті бере-бере баласына соңына келгенде дәріде көмектеспей қалған жағдай болды. Сонымен бізге келіп жүгінеді. Құдайға шүкір, өте жақсы көмек көрсетті. Енді шынымен бізге ұйқы ашатын бір нүктені көрсетіп, сонымен тәмамдасақ. Жаңағы мына ХГУ деген нүктені баса беріңіздер. Бұл қатты серік дейді. Ашылама. Ашылады. О, деп оянып кетсең бірде. Бекзат ханым, көп-көп рахмет сізге. Уақытыңызды бөліп, қызыңызды алып келіп, мінекей осылай біздің көрермендерге осындай білім, шынымен де пайдалы ақпарат беріп жатсыз. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет, рахмет.